Қармақшылық ардагерлер табиғат аясында бас қосып балық аулаудан сынға түсті. Аудандық ардагерлер кеңесінің ұйымдастыруымен өткен жарыс қарттар күніне орайластырылды. Көл жағасында қызықты шарадан әріптесім Тәжімұрат Әлжановтың бейнематериалы. Дарияның бойында қоныстанған халық үшін балық аулау ежелден келе жатқан ата кәсіп екені белгілі. Тіпті сырдың еңкейген қартынан ес білген баласына дейін қармақ салып балық ұстай біледі. Сөзіміздің айқын дәлелі міне, жарысқа келген 20-ға жуық қария көл жағалай отырып несібелеріне қарай нәсіптерін алды. Қарттардың көңіл күйі бір үлкен демалыс болып, бір жасап қалдық деп риза болып жатыр. Елге, елбасына, елбасына баса азаматтарға бұл әлде де кем жалғасын табады. Қармақшы ауданының тұрғыны Сәдуақас Шалабаевтың қармағы әдегеннен майланды. 77 жастағы қария балық аулау сайысына тұрақты қатысып тұрады. Тәжірибелігінің арқасында аз уақытта 4-5 балық ұстады. Әрбір жағынан демалайық, әрбір жағынан балық аулап, көңілімізді көтерейік деп, бірнеше ардагерлер осында келіп балық аулап жатырмыз. Мен жаңа балық аулап, өзім балық ұстадым. Бәріне де осыған сәттілік тілеймін, денсаулығын тілеймін. Алла бәріне де қуат берсін. Өткен жылғы сайыста бірінші орынды иеленген Жахан Тоқтар бұл жолы ең үлкен балық ұстап арнайы номинациямен марапатталды. Мен үлкен балық ұстадым. Мен енді осыны ұйымдастырып жатқан ауданның басшыларына, ел жақсыларына рахметімді айтамын. Бұл бір емес, бірнеше рет қамқорлығысып жатыр. Өткенде де экспоға барып қайттым осы жігіттердің қамқорлығы арқасында. Шара соңында барлық қатысушылар көлдің жағасына тігілген шатырдың астында балық сорпасын ішіп қауқылдасып тарқасты. Тәжімұрат Әлжанов, Нұржан Мұзарашев, Қанат Махамбетов, Қазақстан қызылорда телеарнасы, Қармақшы ауданынан.